Сәлеметсіздер ме студенттер? Көлік техникасының энергетикалық қондырғылар пәні бойынша келесі тақырыбымызды жалғастырайық. Тақырып: ішкі жану қондырғының негізгі және көмекші жүйелері. Әзірлеуші: көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы Ернұр Жүсенбайұлы Анбиев. Жоспар бойынша осы дәрісте қарастыратын сұрақтар: жанармай жүйелері, қозғалтқыштардың жанармай жүйелеріне қойылатын талаптар, қозғалтқыштардың жанармай жүйелерінің түрлері, майлау жүйелері. Жанармай жүйелері, топливная система дейді орысша айтқанда. Жанармай жүйелері қозғалтқыштың маңызды жүйелерінің бірі болып табылады. Ол қозғалтқышты әртүрлі жұмыс тәртіптерінде жанармаймен қалыпты қамтамасыз ету үшін арналған және көптеген қондырғылар жиынтығынан тұрады. Жанармайды тасымалдау және сақтау. Жанармайды сыйымдылықтардан алып, тазартып, қоспа түсу құралдарына немесе жоғары қысымды жанармай сорғысына беру. Цилиндрлердің жұмыс тәртібінде және қозғалтқыштың жүктемесіне сәйкес цилиндрлерге реттеу құралдарына жанармайды немесе ауа жанармай қоспасын үлеспен беру, берілісті және жанармай күйін бақылау. Мысалға қарастырайық. Жанармай жүйелері ішкі жану құрылғысында бензиндік әлде дизельдік қозғалтқыштың жанармай жүйесін қарастырайық. Бірінші бензиндікін қарастырсақ, демек қозғалтқышты оталдыру үшін, одан кейін дұрыс қозғалысы үшін процесс дұрыс жүру қажет. Егер дұрыс болмаса, қозғалтқыш оталмауға тиіс, оталмай қалады. Демек, әрбір цилиндрге өлшеммен қажетті керекті отын берілуі тиіс. Сондықтан осыларды қамтамасыз ететін жанармай жүйесіне де назар аудару керек. Бұл жүйенің міндеті дұрыс отын беру. Бұрынғы ішкі жану құрылғысында карбюратор қолданған еді. Демек, карбюратор дегенде карбюратордың ішіне ауа келеді, отын келеді, екеуі араласып барып пар түрінде цилиндрге түсетін. Солай араласады. Қазіргі кезде мынау форсунка деген бар. Демек, шаптырғыш ауа цилиндрге беріледі, ал қысым қатты болған кезде, ауа қызу кезінде форсункадан от шаптыра салады. Сол кезде искра пайда болған кезде қызу отпен отын жанады. Қозғалтқыштың жанармай жүйесі мына жерде неден тұрады? Орысша
суретті алдық бұл жерде. Мысалы, мынау топливный бак дейді, демек жанармай бак. Мынау топливная рампа дейді, жанармай рампасы. Адсорбер. Мынау дроссель. Сепаратор. Сымдар осылай жүретін. Қазіргі кезде мына топливо, жанармай мына каналмен беріледі. Мынау рампада керекті атмосфералық давление болу керек. 2-3 атмосфер. Мысалы, мен әрбір көлік түрлерінде әртүрлі болуға тиіс. Машине отырғанда ол кішкене давлениесі азаяды. Демек, отынның ішіне бензин толады. Сосын әрбір цилиндрге инжектордың жұмыс істеуі бойынша ашылып тұрады. Егер мына жерде артық бензин болатын болса, ол регулятор давления топлива дейді. Осы анықтап, егер артық болатын болса, артыққа жүреді мына жерден. Мына жерден артыққа жүреді. Шығар кезде мынау фильтр грубой очистки дейді, фильтр тонкой очистки дейді. Мынадан тазарып келіп рампаға толады. Енді машинеде әртүрлі датчиктер болады. Оларды қазір келесіде айта кетейін. Гравитационный клапан, клапан дейді. Олардың барлығы қызықтырар кезде түсіндіре аламын. Келесі суретте дизельдік қозғалтқыштың жанармай жүйесі. Карбюратордан бензиндіктен айырмашылығы, құр дизельде форсункалар бар. Форсункалар, демек, ауаның қысымымен өзі оталады. Ал бензиндікте свечалармен, свеча жануымен оталады. Бұда давление аздау болады. Ал дизельдікте давление тығыздау келеді. Бұл жерде инжектор емес, топливный насос высокого давления дейді. Осындай насос болады. Ал карбюраторда ондай болмайды. Демек, бұл жерде бактан жанармай фильтр, мынау фильтр грубой очисткидан өткен соң тонкой очистки, жіңішке тазартудан өтеді. Ол сосын насосқа түседі. Бұл насос үлкен давление айдайды топливный рампаға, жанармай рампасына. Бұл жерде де давление өлшеніп отырады. Датчик давления дейді. Егер артық болатын болса, бұл артыққа жібереді мына жерден. Артық давление болса, демек, бұл жерде де давление болып тұрады. Ол давлениелер кейін форсункаларға жанармай беруге жеңілдетеді. Енді бұл жерде де әртүрлі датчиктер болады. Қазіргі көліктерде көп-көп датчиктер қолданады. Жанармай беруі, оталуы дұрыс болу үшін, жеңіл оталу үшін, тезірек жүру үшін деген сияқты. Мысалы, датчиктерге қызықсаңыздар, датчик массового расхода воздуха дейді, ДМРВ дейді.
орысша айтқанда, қазақша көптік ауа жіберу датчигі дейді. Ол воздушный ауа фильтрінде орналасады, қанша ауа керектігін анықтайды. Келесі, датчик положения дроссельной заслонки дейді. Демек, біз газды, да, газ дейді, әлде педаль акселератора дейміз, газ дейміз, қаншалықты басқанымызды сол датчик анықтайды. Датчик положения коленчатого вала дейді. Демек, енді біліктің қандай айналыммен айналғанын анықтайды. Демек, отын шашу моментін анықтайды. Қай моментте отын шашу керек болғандығын. Егер холостой оборот болса, ол шамамен 1000 оборот, ол бензиндікте, ал дизельдікте 600-700 оборот қана, сол кезде бір моментте ғана шашып тұрады отынды. Әрбір форсункаға сол моментте ғана отын келіп тұрады. Ал оборот өскен сайын форсункаларға жанармайды кішкене алдын ала шашу керек болады. Өйткені шашылған жанармайымыз ол жанып үлгеру керек болады. Ал қатты оборотта бұның бәрі кеш болып кетуге тиіс. Демек, әрбір секунда емес, доли секунда емес, одан да кіші уақыттар болады. Сол алдын ала ашылатын болса, тезірек жанып кетуіне тиіс болады. Демек, қатты оборот кезінде жаңа календвалдың санап алған айналдыру, ендібілік айналу моментін қоса қай уақытта шашатынын белгілейді. Келесі, датчик положения распредвала дейді. Ендібіліктің қасында распредвал болады. Ол жаңа клапанның ашылып жабылуына жауап береді. Демек, қай цилиндрге отын беру керектігін анықтайды. Датчик положения распредвалдың қай цилиндрге, демек, форсункалар төртеуі болады, егер төрт цилиндр болса, сегіз цилиндр болса, сегіз болады. Қай цилиндрге отын шашу керектігін анықтайды. Келесі датчик, ол датчик детонации дейді. Көп машинелерде бола қалмайды, бірақ кейбірлерінде болады. Бұл датчик жану камерасындағы детонацияны анықтайды. Яғни, қозғалтқыш дірілдейтін болса, ол кіші оборотттарда жанармай аз болса, машине дірілдеп кетеді. Демек, қозғалтқышқа дірілдейтін болса, оған жанармайды қосып береді. Демек, көбіректеу толықтырып береді жанармайды. Келесі датчик, ол датчик температуры охлаждающей жидкости дейді. Суыту су, демек, суық кезде жаңа холостой ход дейді ғой. Холостой ход кезінде, машинені оталдырар кезде, егер машине суық болса, датчик суық деп анықтаса, онда машиненің обороты көбірек болып тұрады. Демек, аз оборотта сөніп қалатын машине үлгермейді. Көбірек оборот болса, ол оталып тұрады. Келесі, датчик кислорода деген дейді. Лямбда зонд дейді кейбірлері. Датчик кислорода. Қазіргі кезде екі датчик, әлде одан да көп датчиктер осындай
датчик кислорода қолданады. Мысалы, олар катализатордың алдында болады, сосын артында болады катализатордың. Демек, егер отын толық жанбаса, қара түтін болса, соны анықтап, жанармайды дұрыстап, қайттан өзгертіп жіберіп отырады. Соны анықтайды. Келесі қарастыратынымыз қозғалтқыштардың жанармай жүйелеріне қойылатын талаптар. Пайдалану үрдісінде жанармай жүйелерінің жетілдірілген дәрежесіне және оның техникалық күйіне қозғалтқыштың жұмыс үрдісінің көрсеткіштері, сенімділігі, сонымен бірге пайдалану сипаттамалары тәуелді. Сондықтан қозғалтқыштың жанармай жүйелеріне жоғары талаптар қойылады. Барлық қозғалтқыштардың жанармай жүйелері келесі функцияларды орындау қажет. Белгілі уақыт аралығында қозғалтқыштың жұмысына қажетті жанармай қорын сақтауды қамтамасыз ету. Жанармаймен толтырудан бастап, жану камерасына жанармай беруге дейін жанармайды механикалық қоспалардан тиімді тазарту. Барлық пайдалану тәртіптерінде цилиндрлердің жұмыс тәртібіне және жүктемесіне сәйкес жанармайдың берілген шығынын қамтамасыз ету. Келесі қарастыратынымыз қозғалтқыштардың жанармай жүйелерінің түрлері. Жанармай жүйелерінің құрылымы қозғалтқыштың түріне және онда қабылданған қоспа түзу тәсіліне тәуелді. Нәтижесінде қажетінше классификациялық орныққан жанармай жүйелерінің әр түрлері жасалады. Қозғалтқыштардың жанармай жүйелерінің құрылымына жанармайдың берілу, қоспа түзу және бүрку тәсілдері шешімді әсер етеді. Сырттай қоспа түзу және қоспаны мәжбүрлі тұтатуы бар қозғалтқыштарда карбюраторлық қоспа түзу және жанармайды жану камерасына немесе кіру құбырына тікелей бүрку жүйелері қолданылады. Дизельдік қозғалтқыштарда сығымдау үрдісінің соңында жанармай тікелей цилиндрге жоғары қысыммен бүркіледі. Газ сұйықтық қозғалтқыштарында газ арнайы аппаратурасының кіру құбырына беріледі. Ал тұтатуға берілетін сұйық жанармай базалық қозғалтқыштың өзіндік сұйық жанармай жүйесінің қабылданған құрылымы арқылы беріледі. Қазіргі уақытта цилиндрлерге ауа жанармай қоспасын берудің карбюраторлық жүйесі көп қолданыс таппай жүр. Себебі сыртқы қоспа түзуі бар көптеген көліктік құралдары тиімді қоректендіру тәсілі ретінде тікелей бүрку жүйесімен жабдықталады. Сондықтан карбюраторлық жүйе құрылымын қарастырмаймыз. Демек, өз сөзімізбен айтқанда, бұрынғы кездерде, бұрынғы машинелер жанармай карбюратордың ішінде дайындалатын. Демек, ауамен жанармай және бензин карбюраторда араласып, карбюратордан цилиндрге берілетін. Қазіргі кезде
цилиндрге піспекке тек қана ауа беріледі. Ауа тығыздалып келе жатқан кезде форсунка деген бар. Форсункадан отын шаптырады, бензин шаптырады. Булатып шаптырады. Сосын свеча жанған кезде жаңағы араласып қатты қызыммен өзі бүркейді. Жану камерасының әрбір жыл сайын модернизациясы болады. Демек, толық жану үшін жану камерасының формасы әртүрлі болу керек. Ол қатты жүрісті цилиндрлерге байланысты, әлде күшті жүрістерге байланысты. Демек, мынау цилиндрмен цилиндрде тұрған піспек кейбір кезде бізге күш қуат керек болады, әлде қатты қозғалыс керек болады. Сондықтан әртүрлі камералар ойластырылған. Мына төбе жағында бұл бензиндік қозғалыстарда, астында дизельдік қозғалыстарда. Бензиндік қозғалыстардың мынау цилиндрический форма дейді, мынау полусферическая дейді, жартылай домалақ. Үшіншісі клиновая дейді, көбінесе бұрынғы кезде осылай клиновый болған. Төртіншісі ол смешаны дейді, араластырылған. Демек, клапан мына жерден ашылады, ауа барады мына жерден. И мына жерде свеча мына жерден тұтанады, бірақ бұл көп қуат бере алған жоқ, өйткені мына жақтары жанып үлгер алмай шыққандары болған. Демек, от жанғанда осылай валнамен шығады, мына жерге шейін жетпейді. Ол от жанбаған от, окисление болмаған от болмаған жерлер зиялы заттарды сыртқа көп лақтырады. Демек, от толығымен жанбаса зиялы зат көп шығады. Егер от толық жанатын болса, зиялы зат аздау болушы еді. Сондықтан камераны өзгерте әлістеп келе жатыр. Мынау дизельдікте мынау бөлінбеген дейді, камера бөлінбеген деп айтады. Мынау бөлінген камера дейді. Демек, мынау поршының іші қуыс болады, соның қуысында мынау впрыск болады форсункадан. Осы впрыск ол да бүкіл жеріне таралуы тиіс, сонда толық болады. Әлде мынандай впрыск жасаған ішінде, әлде мынандай да болады. Демек, поршың дүп-түзу болады да, ал төбе жағы цилиндрде кішкене айырылған. Мына жақтан бүркі болады, бүркі болған кезде ауаны тығыздағанда мына жаққа от шашылады, осылай жанармай шашылады, тез от алады. Әлде мынандай жеке шыққан камералар болады шетінен. Демек, от жанған от мына жақтан итереді, бір жақтан. Әртүрлісі болады, бұлардың да өздерінің бір жақсылығы, жамандылығы, плюс минустар болады. Келесі майлау жүйелері. Қозғалтқыштың майлау жүйесі қондырғылардың жиынтығынан тұрады. Жағармайды сақтау, оны үйкеліс беттеріне беру, майды ластағышсыз заттардан тазарту, салқындату,
сонымен бірге майлауды және май күйін бақылау қондырғылары, қозғалтқышты майлау өте жоғары желінудің, қызудың және үйкеліс беттерінің тежелуінің алдын алу үшін, қозғалтқыштың индикаторлық қуатын үйкеліске кететін шығынын азайту, сонымен бірге үйкеліс беттерінен жылуды алу үшін қажет. Жазып алыңыздар. Мына суретте майлау жүйесін қарастырайық. Ішкі жану құрылғысында, демек қазіргі моторларда майлау жүйесі, біз жаңағы айтып кеткендей, бұл цилиндрлерді майлап тұрады. Түбі жағын мынау распредвал дейді, коленвал дейді, солардың ортасына дейін өтеді. Ортасынан өткен сайын мына жерде шатуындардың подшипниктер болады. Әрбір подшипниктің ортасында тесіктер болады. Сол тесікке сәйкес келген кезде шаптырады, сыртқа шығады. Сыртқа шыққанда жаңағы майлап тұрады. Сөйтіп бүкіл каналы ашық болу керек. Мына жерде де распредвалда да әрбір жерінде шпилькалар болады, не, подшипниктер болады. Соң каналдар болады. Каналға сәйкес келгенде бір күйді май. Май бір көшім мынау насоспен тығыздалып итеріледі. Бұл жерде де мынау майдың тазартқыш фильтр болады. Кейбіреулер осы майдың тазарту үшін астына магнит жабыстырып қояды. Оны қажет бар ма, қатты жоқ па білмедім. Стружкаларын жинау үшін майдың давлениесі көрсетеді. Демек давлениесі жақсы болып тұрса, майдың жүгіруі жақсы болып тұрса көрсетеді. Егер нашарлап баратса, ол майдың азайғаны, әлде құрамы нашарлағанда сол кезде асты қарай аз давление көрсетеді. Демек сол кезде біз бірдеме жасамасақ, қолданбасақ, май құйып қарамай істемесек, қозғалтқышта стук пайда болуы мүмкін. Стук деген ол тарсылдай бастайды, кольцылар сына бастайды май жоқтан. Демек майлау жүйесі өте маңызды. Бұл қозғалтқышты да аздап суытып тұрады. Цилиндрден піспектерде жеңіл жүріп тұрады, оңайша жүріп тұрады. Демек майлау жүйесінің қасиеті өте көп. Сондықтан майды, сапалы май құйған дұрыс болады. Сосын уақытысында айбар ұстап отыру керек. Әдебиеттер тізіміне назар аударыңыздар. Демек, осы ғана әдебиет емес, интернеттен де алуға болады. Қазіргі кезде көп мәліметтер интернетте де бар. Қош, сау болыңыздар.